Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде жаңалықтар. Сіздермен бірге Рахат Сейтқан, сурд аудармада Светлана Слесарская. Алдымен аңдатпа. Тәрбие мен тағылым айы. Бүгін барша мұсылмандар үшін қасиетті Рамазан айы басталды. Жер телімдері мақсатты пайдаланылуы тиіс. Атқарылған жұмыстар қала әкіміне баяндалды. Су басуы тиіс аумақтар бақылауда. Қостанай су кәсіпорны тасқынға қарсы шараларды қолға алды. Қазақстан мен Әзірбайжан ынтымақтастықтың жаңа дәуіріне қадам басты. Бұл туралы Қасым-Жомарт Тоқаев сапар қарсаңында Азери пресс агенттігіне берген сұхбатында мәлімдеді. Президент бауырлас екі ел арасындағы қарым-қатынас қарқынды дамып келе жатқанын атап өтті. Әсіресе алыс-беріс көбейген ортақ жобалар да бар. Қарабақты қалпына келтіру ісінде де қазақ тарапы қарап қалған жоқ. Ағайын елмен байланыстың көкжиегі қандай? Мемлекет басшысы тағы қандай мәлімдеме жасады? Тілші материалында. Әзірбайжандар Каспийді әлі де Хазар деп айтады. Алып теңіз бауырлас елдерді бөліп жатқан жоқ, керісінше араны жалғап отыр. Қазір осы айдын арқылы сауда саттық қызған. Президент Транскаспий дәлізінің дамуы қос елдің шығыс пен батыс арасындағы көпір ретіндегі рөлін күшейтетінін айтты. 2022 жылы орта дәліз арқылы тауар тасымалы екі есе артқан. Былтыр тағы 65%-ға өсіп, 2,7 миллион тоннаға жетті. Болашақта бұл көрсеткіш 10 миллион тоннаға жетеді деп отырмыз. Оған сұраныста технологиялық мүмкіндік те бар. Сондықтан Астана мен Баку бұл салада кешенді қадамдар жасап жатыр. Мәселен, Қазақстан, Әзірбайжан, Түркия арқылы өтетін орта дәлізді 2022-2027 жылдары дамытуға арналған арнайы жол картасы әзірленді. Каспий жағалауындағы теңіз порттарымызды ауқымды жаңғыртуға ерекше көңіл бөлеміз. Осының арқасында 2020 жылдан бері қос ел арасындағы сауда-саттық 5 есе өсіп 529 миллион долларға жетті. Халықаралық көлік дәлізін дамыту үшін алдағы 6 жылда 11 мың шақырым темір жол жөнделіп, жаңадан 5 мың шақырымы салынбақ. Бұдан бөлек екі ел арасында 1,5 жылда 40-тан аса маңызды құжатқа қол қойылған. Мемлекет басшысы ауқымды жобалар жоспары әлі де көп екенін айтты. Біздің портфелімізде екі ел үшінде жалпы аймақ үшінде маңызды бірқатар жоба бар. Бұл Каспий теңізінің түбімен талшықты оптикалық байланыс желісін және энергетикалық кабельді тарту. Мұнай мен уранды Әзірбайжан арқылы экспорттау, ал бидайды Қазақстаннан Әзірбайжан нарығына жеткізу. Бірқатар бірлескен бастама екі ел арасындағы мәдени байланыстарды нығайтуға және туристік ағынды арттыруға бағытталған. Сұхбатта Қарабақ тағырыбы да қозғалды. Оны қалпына келтіру ісіне Қазақстан атсалысып отыр. Тарихи Физули қаласында Құрманғазы шығармашылық орталығын сыйға тартты. Қазақстандық компаниялар өзге де нысандардың құрылысына атсалыспақ. Президент екі елге ортақ түркі мемлекеттер ұйымының рөлі мен болашағы туралы да пікір білдірді. Түркі мемлекеттер ұйымының мүмкіндігі жоғары. Ортақ жалпы ішкі өнім 1,5 триллион доллар. Халық саны 160 миллион. Түркі елдері арасында ішкі сауда 42,3 миллиард долларға жетті. Ал ұйымға мүше мемлекеттердің әлем елдерімен саудасы 1,3 триллион доллар. Бұл ұйым ішіндегі интеграциялық үдерістерді одан әрі табысты дамытуға жеткілікті деп ойлаймын. Сұхбат барысында президент Каспий теңізінің экологиялық жағдайы, климаттық өзгеріс және жаңа қуат көздерін дамыту мен осы бағыттарда бірлесе әрекет ету жайына тоқталды. Бастысы, Қазақ пен Әзірбайжанның мақсаты ортақ. Ол стратегиялық әрі одақтас мазмұнда берік байланысты дамыту. Әзірбайжан арқылы Қазақ мұнайының экспорты 50%-ға артады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың Бакуге жасаған мемлекеттік сапары кезінде осындай келісімге қол қойылды. Сапар барысында Қазақстан басшысы Әзірбайжан президенті Ильхам Алиевпен келіссөз жүргізіп, сан салада байланысты бекемдей түсуге келісті. Әрі тараптар жоғары мемлекетаралық кеңестің алғашқы отырысына қатысып, сауда көлемін арттыру жайын талқылады. Былтыр Қасым-Жомарт Тоқаев Бакуге жұмыс сапарымен келгенде, Әзірбайжан президенті ендігіде әріптесін мемлекеттік сапармен келуге шақырған еді. Бұл Рамазан айының алғашқы күнімен тұспа-тұс келді. Мемлекет басшысын Гейдар Алиев әуежайынан Әзірбайжан премьер-министрінің бірінші орынбасары қарсы алды. Халықаралық протоколға сай бұл үлкен құрметтің белгісі. Ал осы кезде Қазақ басшысын қарсы алу үшін қызу дайындық жүріп жатыр еді. Кілем төселіп, оркестр әнұранды орындаумен болды. Бұл Әзірбайжан президентінің қала сыртындағы резиденциясы, аса мәртебелі меймандарды күтетін Загульба сарайы. Ильхам Алиев әріптесі Қасым-Жомарт Тоқаевты міне осында барлық сән салтанатымен қарсы алды.
Қос елдің әнұраны шырқалып, президенттер бір-бірінің делегация мүшелерімен қол алысқан соң, алдымен шағын құрамда кеңесіп, сауда-экономикалық, көлік-транзиттік, энергетикалық салаларды арттыру жайын екеуара талқылап алды. Әрі Қасым-Жомарт Тоқаев, Ильхам Алиевті президент сайлауындағы айқын жеңісімен құттықтауды да ұмытқан жоқ. Әзербайжан түбі бір бауырлас ел ғана емес, стратегиялық серіктес, тіпті қос ел ынтымақтастықтың жаңа дәуіріне қадам басты, деді президент. Сауда-саттық көлемі 2020 жылдан бері 110 миллион доллардан 530 миллион долларға, яғни 5 есе артты. Ендігі меже тауар айналымын 1 миллиард долларға жеткізу. Осы мақсатта былтыр жоғары мемлекетаралық кеңес құрылған еді. Бүгін соның алғашқы отырысы өтіп, алыс-берісті арттыру жайы талқыланды. Бұл бағытта жұмыс істеу керек, алайда қазіргі сауда қарқыны оң бағалауға лайық. Елдеріміз айтарлықтай экономикалық әлеуетке ие. Біз бұдан да зор жетістікке жетеміз деп ойлаймын. Шын мәнінде ынтымақтастықтың ауқымы өте кең. Біз бүгін мұнай мен газдан бөлек көлік пен логистикадан бастап цифрландыруға дейінгі мәселелердің бәрін қарастырдық. Соңғы бір жарым жылда Ильхам Алиев Қазақ жерінде 4 рет болса, Қасым-Жомарт Тоқаев осымен 3-ші рет Каспий асты. Осыдан-ақ қатынастардың қарқын алғанын аңғаруға болады. Өйткені геосаяси ахуал ушығып, логистика жүйесі бұзылған тұста Транскаспий, яғни орта дәліздің маңызы артты. Ал осы халықаралық көлік бағытында Қазақстан Азияға, Әзербайжан Еуропаға шығаратын қақпа. Каспий көпір. Сондықтан көлік логистика саласын дамытуға тараптар ерекше ден қойып отыр. Біз бүгін бүкіл әлемде ресурстардан бөлек көлік логистика саласындағы мүмкіндіктерге қол жеткізу үшін бәсекелестік күшейіп келе жатқан туралы айттық. Бұл стратегиялық сала. Қазақстанда, Әзербайжанда сенімді серіктестер ретінде бұл бағытта тығыз қарым-қатынас жасап жатқаны қуантады. Транскаспий бағытын дамыту үшін Қазақстан Қытайдың Сиян қаласындағы портында жүк терминалын ашқан еді. Көп күдірмей ол жерден Қытай-Қазақстан, Әзербайжан бағытында алғашқы жүк пойызы жолға шықты. Араға 11 күн салып, Апшеронға келген оны мемлекеттер басшылары бүгін телекөпір арқылы қарсы алды. Қазақстан осы Транскаспий бағытын жүзеге асыру арқылы Қытайдан Еуропаға шығатын жолға өзі қосылады. Одан бөлек еліміздің экспорттық әлеуеті де артады деп күтіліп отыр. Сондықтан транспорттық, әсіресе мына көліктік логистикалық бағыттағы жаңа терминалдардың ашылуы, жаңа құрғақ порттардың ашылуы бұл еліміздің инвесторлар үшін де тартымдылығын жоғарылатады. Қазақстан мен Әзербайжанның энергетика саласында да әлеуеті зор. Қазір қазақ мұнайы Еуропаға негізінен Ресейдің Каспий құбыр желісі арқылы тасымалданады. Енді сол қара алтынның бір бөлігі Баку арқылы жөнелтілуі керек. Бірақ баламалы құбыр жайлы көп айтылғанмен, әзірге Баку-Тбилиси-Джейхан құбыр арқылы экспортталатын мұнай көлемі тым аз. Бүгін соны арттыру жайлы келісімге қол қойылды. Сол келісімнің аясында біз Әзербайжан арқылы мұнай тасымалдайтын көлемін 50% артатын боламыз. Яғни 120 мың тоннадан 180 мың тоннаға дейін айына, немесе 1,5 миллион тоннадан 2,2 миллион тоннаға деген сөз. Бауырлас елмен жаңартылатын энергия көздері, цифрлық коммуникация және мәдени-гуманитарлық бағытта да байланыс бекейді. Барлығы 14 маңызды құжатқа қол қойылды. Соның бірі Каспий теңізінің түбімен талшықты оптикалық байланыс желісін тарту. Бұл шаруа алдағы 2 жылда іске асатын болды. Сөйтіп, Қытайдан Еуропаға баратын трафиктен бізге де табыс түсіп тұрмақ. Ал Қасым-Жомарт Тоқаевтың сапары әлі жалғасады. Ертең мемлекет басшысы Қарабақтағы Физули қаласына барып, Құрманғазы атындағы шығармашылық орталықты ашпақ. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов өңір тұрғындарын оразамен құттықтады. Құрметті қостанайлықтар, барша мұсылман қауымды қасиетті Рамазан айының басталуымен құттықтаймын. Қасиетті ораза айы қоғамда имандылық, адалдық, жанашырлық, мейірімділік іспетті адами құндылықтарға ерекше мән беретін сәт. Жақынына жанашыр болып, жан-жағына мейірімін шашқан жамағаттың дін мен дәстүрді тең ұстап, еліміздің бірлігі мен тұтастығын нығайта түсеріне сенімім мол. Қасиетті Рамазан айы тек жақсылыққа толы болсын. Әрбіріңізге дендеріңіздің саулығын, отбасыларыңыздың амандығын тілеймін. Әр бастаған істеріңізге сәттілік серік болсын. Тұтқан оразаларыңыз қабыл болып делінген құттықтауда. Қасиетті Рамазан айында облыстағы барлық мешіттерде түрлі діни іс-шараларды өткізу жоспарланып отыр. Түрлі қайырымдылық акциялары ұйымдастырылады. Алғашқы күні облыстық Аймағамбет қажы Спанұлы мешітінде оразаның басталуына байланысты тарауық намаз оқылды. Үміт Мақаева 58 жаста, денсаулығы бір қалыпты болғандықтан биыл алғаш рет ниет қылып ораза ұстаған. Айтуынша, ауыз бекіту тек ішіп жеуді шектеу деген сөз емес, ол рухтың азығы тәннің шипасы екенін сезіну керек дейді.
арасында келіп аруақтарға оқытып жүреміз. Күйеммен, күйем қазір жұмыста, мен кішкене қолым бос. Сол фитр садақа жыл сайын беріп тұрамыз. Төрт адамбыз, екі ұлым бар. Күйем сол. Төртеуімізге беріп, бұлай еще Құран оқытамыз. Бәріне тілейтінім зор денсаулық. Аллаға осылай ризашылық білдіріп, амандық болсын. Тоғайдар Нұғыманов та берекелі айдың бірінші күнінде мешітке арнайы келген. Қасиетті айда мұсылман баласы қанағат, шүкір, мейірім, бауырмалдық, кешірім сынды көркем мінезді қалыптастыруға тырысады. Сауабы еселеніп жазылатын айда әрбір ізгі амалымыз қабыл болады дейді. Сенбі қатмай болады, төгіздегі Құран оқытам аруақтарға. Ауай, бірінші келген дұрыс қой, бірінші күні келген дұрыс. Енді амансыз 9 ай қалды пенсияға. Сол пенсияға шыққаннан кейін оларды ұстаймын. Алла қабыл болса. Оразаларыңыз қабыл болсын, аллақта болсын, денсаулық. Қазақтың қырмығы ансыз болмайды. Сәуір айының 5-нен 6-сына қараған түн қасиетті қадір түні, ал 10-шы сәуір ораза айт мерекесі. Биыл пітір садақа мөлшері 640 теңге. Қазақстан бойынша 2 келі ұнның орташа бағасымен есептелген. Бұдан бөлек уақыт белгеуінің ауысуына байланысты намаз уақыттары мен ауыз бекіту, ауыз ашар уақыттары белгіленген. Жалпы биыл қасиетті Рамазан айы бүкіл осы Орта Азия ғұламалар кеңесі бойынша 11-ші наурыз деп бекітілді. Және де биылғы ораза 30 күнге жалғасады. Өздеріңіз білесіздер, жылса өзгеріп отырады ғой. Кейбір жылдары 29 күн болады. Биыл 30 күн, толық 30 күн болып саналады. Рамазан айында тағы бір артықшылығы бұл айда тарауих намазы оқылады. Әр күні жаңағы кешкі құптан намазынан кейін тарауих намазы оқылады. Біздің осы мешіттерімізде Қостанайдағы осы қалалық мешіттердің көбісінде Құран хатым түсіріледі. Бұл Құран хатым дегеніміз, яғни тарауих намазында күнде жаңағы Құран қари ұстазымыз 30 күн бойы жаңағы Құранды басынан аяғына толық түсіріп шығады. Жыл сайын ораза ұстаушылардың саны көбеюде, және тіпті тарауих намазына келушілердің саны да мысалы саптардың көбеюі содан байқалады. Рамазан айында мешітте дәрістер, Құранның дұрыс оқылу жөнінде сабақтар өткізіледі. Бұдан бөлек 30 күн бойы ауызашар үзіліссіз беріліп отырады. Қоғамдық көліктің кесесінен бөлек қосымша 3 жолаушылар автобусы қатынайтын болады. Айдана Манатқызы, Диар Ахметшин, Қостанай телеарнасы. Қостанай облысында жасы 100-ден асқан 14 әже бар. Солардың бірі Карима Әкімжанова. Халықаралық әйелдер күнінде өңір басшысы Құмар Ақсақалов көнекөз қарияның шаңырағында болып мерекемен құттықтады. Ұзақ ғұмыр кешіп, бір ғасыр жасау көп адамға бұйыра бермейтін бақыт. Карима Әкімжанова былтыр күзде 101-ге толды. Әулекөл ауданы Кондрат ауылында туған, қазір Қостанай қаласында кіші қызының қолында тұрады. Көктемнің шуақты мерекесінде облыс әкімі көнекөз қарияның үйіне арнайы барып, сый сияпатын табыс етті. Облысымыздың әйелдер қауымына, ер азаматтардың атынан шексіз алғысымызды айтамыз. Сіз сияқты 100-ден асып, балашағалардың ортасында отырып, рахатын сезіп, мықты болсын. Карима әже 9 бала тәрбиелеп өсірген кісі. Бүгінде 19 немересі және 24 шөбересі бар. Жасы ғасырдан асса да өзін жақсы сезінеді. Әңгімесі де жарқын. Бақытты болыңдар, рахмат, елең, келіп атқаны. Бақыттарын таса өрісін, аса өрісін. Қазақстан жасай өрсін. Аман бол, балашағаларыңа қатқызығын көр. Бақыттарын тайылмасын. Карима Әкімжанова еңбектен еш уақытта да қозбеген. Өмірлік серігімен Мырзакөл ауылында тұрыпты. Балалар да сонда ер жеткен. Өмірі өнегелі, ғұмыры ибратты кейуана ұзақ өмір сүрудің сыры адамның ішкі дүниесінің таза болуына байланысы деп есептейді. Әлі күнге дейін елде болып жатқан жаңалықтардан хабардар. Бейбіт өмір мен жайлы тұрмыс тілеп ақ батасын берді. Жанар Ержанова, Олег Сытник, Қостанай телеарнасы.
Қостанай қаласының жер қатынастары бөлімі шаһар әкімдігінен құрылымдық бөлімшесі. Ол жер қатынастарын реттеу саласындағы мемлекеттік саясатты жүзеге асырады. Осы ретте орындалған тиісті міндеттер мен кездескен кемшіліктер туралы мекеме басшысы баяндады. Мемлекеттік қызметтер тізіліміне сәйкес, бұлтыр аталмыш мекеме қызметтің 10 түрін көрсеткен екен. Бір жыл аясында барлығы 3719 қызмет ұсыныпты. Оның ішінде электронды формат деншісіндегі үлес 95%-тен асады. Соңғы уақытта сұранысқа ие мемлекеттік қызмет түрлеріне жер учаскесін алуға кезекке қою, сауда-саттық өткізуді талап етпейтін мемлекеттік меншіктегі жер учаскелеріне құқықтарды сатып алу және жер учаскесінен нысаналы мақсатын өзгертуге шешім беру өтініштері жатады. Жер учаскелеріне құқық беру тетіктерінің бірі электронды форматта өтетін аукцион. Өткен жылы коммерциялық нысандарды салу үшін жалпы ауданы 8,9 гектар болатын. 20 жер учаскесін жалға беру құқығын сату бойынша 5 аукцион өткізілді. Нәтижесінде бюджетке 201 миллион теңге түсті. Мы не формируем цену сами. 2023 жылы жалпы ауданы 14,7 гектар 55 жер учаскесі жекеменшікке 250 миллион теңгеден астам сомаға сатылды. 6 жалға алушыға учаскелердің игерілмеуіне байланысты. Оларды жекеменшікке сату мақұлданбады. Енді сол жер телімдерін аукцион арқылы өзге азаматтарға ұсынуға болады. Сондай кәсіпкерлер өтініші бойынша жер учаскелері инвестициялық жобаларды жүзеге асыру шеңберінде беріледі. Былтыр Қазақстан Республикасы Сыртқы істер министрлігінің инвестициялар жөніндегі комитетімен кәсіпкерлердің келісімшарттары нәтижесінде 8 жер учаскесін беру келісілді. Айдын Шайкенов, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы. 2024 жылдың басынан бастап Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің қолдауымен Skills еңбек платформасында қазақ және орыс тілдеріндегі тегін курстардың мазмұны кеңейтілді. Бұл туралы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің баспасөз қызметі мәлімдеді. Әр курстың ұзақтығы 36 сағаттан асады. Онлайн оқыту кәсіптік салада белгілі бір дағдыларды, немесе қосымша құзыреттерді алуға мүмкіндік береді делінген хабарламада. Осылайша құрылыс және өндіріс саласында жылу желілерінің жабдықтарына, құбырлары мен арматураларына қызмет көрсету және жөндеу, су мен жабдықтау және су бұру желілерімен құрылыстарын пайдалану, авариялық қалпына келтіру жұмыстарының слесары, дәнекерлеу өндірісінің негіздері, токарлық өндеу негіздері сияқты курстар іске қосылды. Жеке қызметтер мен тамақтану бойынша қосымша курстар пайда болды. Тігуді басынан бастап үйреніңіз. Қызмет көрсету саласындағы әкімші, шаштараз өнері, аспаз, наубайхана негіздері, кондитерлік шеберхана, мүгедектігі бар адамдарға күтім жасайтын қызметкер курсы. Сондай-ақ тиімді коммуникациялар және командалық жұмыс сияқты әр мамандық үшін бірдей маңызды икемді дағдыларға бағытталған курстар бар. Мәлім болғандай курстан өткеннен растайтын сертификат еңбек.кз жұмысқа орналастыру порталында алынған барлық дағдыларды көрсете отырып, түйіндімеде автоматты түрде көрсетіледі. Аталған платформада әртүрлі бағыттар бойынша барлығы 473 курс орналастырылған, оның ішінде 243-і тегін. Тіркелген пайдаланушылар саны 380 мың адамға жеткен. Үкімет бағдарламалары бойынша бөлінген қаржылай қолдау шағын және орта бизнес нысандарының жұмысын жүйелі жолға қоюға игі әсер тигізуде. Биыл тобыл өлкесіндегі шағын кәсіпкерлікті дамытуға 10 миллиард теңгеден артық қаражат қаралып отыр. Соңғы жылдары облыста шағын және орта бизнес нысандарының саны арта түскені байқалады. Бұл осы салада өндірілетін өнімді кеңейтуге де игі әсерін тигізуде. Шағын бизнес дамыған соң жаңа жұмыс орындары ашылып, тұрғындар арасындағы жұмыссыздықты шектеуге де мүмкіндік артқаны байқалады. Облыста 68774 бірлік шағын және орта бизнес субъектілері тіркелген. Өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырса, 4,1%-ға өсті. Одан жұмыс істейтіндер саны 65451 бірлік құрайды. Шағын орта бизнеспен өнім шығару 1,4 триллион теңгеге жуық көлемде қалыптасты. Ал жалпы өңірлік өнімдегі шағын және орта бизнестің үлесі 28,5%-ді құрды. Ұлттық жоба шегінде 68,4 миллиард теңге кредиттер сомасына 851 жоба мақұлданды. Оның ішінен субсидиялауға 565 жоба, кепілдеуге 286 жоба. Гранттық қаржыландыруға 19 жоба мақұлданды, оның ішінен 6 жоба жас кәсіпкерлердің жобалары.
Биылдан бастап қолданымға енген шағын және орта бизнесті қолдау бағдарламасы бойынша облыс кәсіпкерлеріне 10 миллиард 600 миллион теңге қаржылай қолдау жасалмақ. Бұл өткен жылдың осы кезеңмен салыстырғанда біраз артық көрсеткіш. Жаңа бағдарлама бойынша 2023 жылға шағын және орта бизнесті қолдауға Қостанай облысына 10,6 миллиард теңге бөлінді. Оның ішінде кредиттер бойынша сыйақы мөлшерлемесін субсидиялауға 9,8 миллиард теңге, кредиттерді ішінара кепілдік беруге 10,6 миллиард теңге, гранттық қаржыландыруға 86 миллион теңге, жетіспейтін инфрақұрылымды салуға 91,7 миллион теңге. Бірінші ақпан жағдайына кешенді бағдарламаның шараларын іске асыру шегінде 248 миллион теңге кредиттер сомасына 7 кепілдік мақұлданды. Былтыр ауыл аманаты бағдарламасы бойынша жас кәсіпкерлерге қаржылай жәрдем жасалған болатын. Биылда бұл саладағы жұмыстарды атқаруға 3 миллиард 800 миллион теңге арзан несие бөлініп отыр. Ақбота Дүйсенбай, Қаблахат Сейдахмет, Алексей Руденко, Қостанай телеарнасы. Өзге де тақырып төңірегінде көктемгі су тасқынына төтенше жағдайлар департаментімен бірге коммуналшылар да қызу дайындық үстінде. Қостанай су кәсіпорнының қызметкерлері кәріздерді тазартып, еріген суды тазартатын арнайы құрылғыны сынақтан өткізіп жатыр. Қостанай су мемлекеттік коммуналды кәсіпорнында сыйымдылығы 100 мың текше метр болатын су тазартатын станция іске қосылды. Оған облыстық республикалық бюджеттен 6 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Бұл нысанда жұмыс қыс мезгілінің ортасында басталған. Ерген суды сорып алатын құрылғы тексерістен сапалы өткен. Қостанай су уже несколько лет. Өткен жылы жоспарда болған станция ашылды. Енді міне жұмыс істеуге өзі де қызметкерлер де дайын. Қолымыздан келгенше апаттық жағдайларды болдырмауға тырысып жатырмыз. Десе де көктем мезгілі келді ғой. Сондықтан кез келген уақытта сақадай сай болуымыз керек. Суды соруға вакуумдық ассенизатор машиналары, жылжымалы мотор, сорғыштар жұмылдырылады. Бұдан бөлек Қостанай су кәсіпорны қаладағы 1140,3 шақырымдық инженерлік желілерге қызмет көрсетеді. Оның 600 шақырымнан астамы су құбыры болса, 500 шақырымы кәріз жүйесі. Биыл компания нөсерлі кәріз құбырларын ауыстыру жұмыстарын жалғастырады. Екінші Қостанай ауданында жаңалары орнатылады. Қала шетіне баса назар аударылады, яғни арықтарды тазалауды қолға аламыз. Бұл көктемгі су тасқыны кезінде төтенше жағдайларды болдырмауға көмектеседі. Қала тұрғындарының қауіпсіздігі үшін ең алдымен ирригациялық жүйелерді тазалау жұмыстары қарқынды жүргізілуі тиіс. Техникалардың дайындығын қадағалау, тиісті шараларды шұғыл жүзеге асыру басты назарда дейді мамандар. Айдана Манатқызы, Алекс Итник, Қостанай телеарнасы. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легі осындай. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.